И, короче, бар трансферім қалайсыңдар, сендермен бірге мен Сұлу. И, короче, бүгінгі видеода мен FNAF 2 қазақша анимация дейді. Короче, достар, бонус деген Олжас каналына тіркеліп кетіңдер, короче, каналын ссылкасын описание қалдырып кетемін. И және де осы, короче, біз Олжастың, короче, дыбыстаған видеосын екеу ма, үшеу ма, короче, дыбыстады FNAF 2 и FNAF 3. Менде бұл сериалдарды дыбыстадым, бірақ олар говно. Но все равно, короче, реакция жасаймыз. Сендер видеосын ұнамай тұрып, короче, каналға тіркеліп кетіңдер. Лайк басыңдар, тез-тез 400 подписчикке кетейік. Ал ендеше видео бастаймын. Жақсы лайк басыңдар. Так, мынау. Так, біз охранник, короче, вот где. Сәлем, Фредди. Сәлем, Бонни. А, типа. Сен охранникті көрген жоқсың ба? Ол тағы өзінің маскасын киіп алған сияқты. Алдында отырды. Сен оны білесің ғой, әрдайым маскасын киеді. Иә. Бірақ біз оны ұстаймыз, егер оны көрсең бізге айтуға тырыс, иә? Короче, мен осылардың логикасын қақпаймын да, роботтардың. Кейін мұны бетіне қарайды ғой соның. Типа, адам ойлануға болады, что оның денесіне қарап, оның охранник екенін. Жоқ, бұлардың бастары қақпайды робот болған соң, бұлар типа бетіне қарайды да соның. Ол шетте жоқ, так что басқа жаққа барып іздесейші, а? Охранник! Вот енді сен точно ұстаймын. Короче, достар, бұл Фокси. Ана мынау, короче, ол Фокси деген, қалай айтсам болады. Фокси оның маскамен айта алмайсың, короче, оның басы істейді. Негізі Фоксидің, Фокси, потом марионетка, осы екеуінің басы қатты істейді. Мынау біледі, что оның адам екенін да, и мынау онымен только фонарикпен істей аласың. Маған енді кайф қой, егер де осы екі зат да пайдалы болатын болса, мен осы құтып кетуші едім. Бірақ осы Бонни мен Фоксині келсем, осы салмай жатырмын осы ойынды. Ай, блядь, көзім. Ой, Охранникті көрдің бе не? Әрине, отыр ғой міне, моя. Привет. Жоқ, бұл Фредди ғой. Жоқ, ол Фреддидің маскасын киіп алған. Логично. Я сендердің бастарыңмен тупой қылып. Солай айтамын. Ай, бля. Егер бұл Фредди болса, неге оның фонарин көзіме тамыза береді? Заебал уже. Ойбай, жай, жай, жай. Так, Фокси ашуланды, короче, жай, жай. Сен әрине, сен оны қорқытып жатсың ғой. Мен оны қорқытып жатырмын. Иә да. Мен бұл неңді көтіңе тығамын, Фокси, қой. Қалай қоям, айтыңдаршы, бұл жерде мен ақ ол маска киіп отырғанын білетін. Братан, көмектес. Так, ренжімейміз. Ой, маған бәрі бұл Фокси ма, кім ба, похуй. Маған тек оның керемет тәтті батарейкалар ғана қажет. Пошел. Болды, мен ашулымын. Тез мына масканы шешті адам екенін көрсет. Бұл ойыншық пистолет. Давай бүйтейік, Фредди шақырып көрейік. Екі Фредди бола алмайды ғой. Фредди, йоу. Мынаны қара, енді екі Фредди. Базар жоқ. Базар жоқ. Ой, Бонни, сен тупойсың, амп етемін бетіңе. Солай айтады. Мында не болып жатыр? Біз охранникті іздеп жатырмық. Міне охранник отыр ғой. Менің ойымша ол Фредди. Фреддидің басы қақпайды, реально қақпайды оның басы. Ой, ёпашама, сізсің Фредди. Солай айтамын. Пошел. Қаяққа кеттің, ей? Маған бәрібір, мен кеттім пицца жеп. Маған ақ қой. Менде керемет ой бар. Бонни, сен сөйлемей ақ қойшы. Тоқта, уақыт қанша болды? Сәлем, жігіттер. Мангл, уақыт қанша болды? 5:59. Не болды? 5:59, короче, достар, бір минуттан кейін уже 6 болады. И потом охранник жеңіп кетеді. Достар, сағат 6-ға шейін болды, короче. 59? Міне охранниктарың сендердің. Бағана мені сөйтпедің бе? Батарейкалар. Пошел. Опс. Қақты алды мен сен. Фреддимін. Уақыт болды, достар, сағат 6 болды. Хемес. Короче, достар, енді реакция бітті. Енді бұл енді бірінші бөлім, ендеше кетті екінші бөлімге, яғни FNAF 3-ке кеттік. Так, достар, мен FNAF 3 айтқандай, короче, ол жаққа тіркеліп кетейік, лайк басамыз. Так, болды, ендеше кеттік. Так, достар, мен бұл, короче, осыны үшінші, мына соңында көреміз қазір. И мен түсінбедім осы FNAF 3-те, анау, короче, аттракцион дейді, сол аттракцион шіріп кеткен. Неге именно сол шіріп кеткен аттракционға адам іздеп отыр, охранник, соны мен түсіне алмай қойдым, соны бір где логика. И сол жақта спинкраб болды, кім біледі, кім білмейді. Охранниктар білмейді маған осы күлкі. Типа, короче, ол баланың дауысын алды да, осы Спрингтрап деген. Вот елки. А, типа, а, мен түсіндім, короче, бұзылып қалды ана аудио, соны жөндеп жатыр. Қайдасың? Сен мені ұстай алмайсың. Лох. Не деді? Ол деді ме, клоун деді. Вот елки. Мен сені өлтіргеннен кейін сенің бетің шіріген біреуге ұқсайтын болады. Сразу айтшы. Айтамын. Нақты баланың дыбысын естідім. Көтіңді айырам содан кейін. Ага, я, давай. Так. Енді келмеді. А, ол жақта бала жоқ. Білмеймін, тағы бір рет көр. Біліп тұрмын баланы тыққанын. Қаяқта бала? Тез көрсет оны маған. Мен жоқ қойдым ғой баланы. Білмеймін, мен бала қаяқта екенін білмеймін, білсем. Артыңда Фредди. Хай. Фредди. Сәлем. Сәлем, Фредди. Короче, мынау Фредди, Чика, оның бүкіл жоқ, олар просто елестер. Олар өліп қалған да одан. Просто олар біздің көзімізге елестеп жатыр. Сәлем, Фредди. Сәлем, охранник. Фредди, онымен сөйлеспе, ол мал. Амал. А, серьезно ма? Сұрап. Бала жоқ болса не болатынын білесің бе сен? А? Жоқ. Никакой днюха тойлай алмаймыз. Жоқ, иә. Бізге баланы табу керек, сол кезде оның туған күнін тойлай аламыз, ешек. Логично, ешек. Мен қатын дегенді ғой, көтіңді айырам мен. Ал енді саған келейік. Білмеймін, мен басқа жақта қарауым мүмкін. Көтіңді айырам бұл. Баланың дыбысы бар, вообще бала жоқ сияқты вообще меніңше. Мына ең керемет жұмыс деп осыны айт. Солайдан мықты екен. Секірсек тағы. Мен Фоксимін. Логично. О, мынау байқауса шығатын момент қой. А, анау, типа, анау айқайлап жатыр, қазір шошытамын деп ойлайды, никак шошытпайсың, брат. Ё-моё. Ай, блядь, аяғым. Сол керек па саған, ишак? Ишак. Рахмет, мадерго, Фокси. Фокси, қуасың ба? Мен білмеймін, мен Фоксимін. Ей, Сплинкок, не? Естіп ба? Сағат 6 болды. Ой, кетші әрі. Мне кажется, мынау өшпейді екен мына роботтар. Бағана FNAF 2-де өшіп қалды, короче, сағат 6 болғанда. Өйткені, достар, Спрингтрап ол адам. Робот емес, адам, просто. Достар, оған да жеке реакция жасаймыз ол историяға, егер көргілерің келсе. Так, ендеше кеттік онда келесі. Бұл FNAF 1, FNAF 1-ге байланысты. Вроде FNAF 1. Бір күні басқалар сияқты ойнайын деп шештім. Простой емес, өте ё-моё керемет. Төлейін. Не маған қызық емес? Неге мені ешкім қорқытпайды? Наоборот, адамдар сенен қорқып жатқан сияқты негізі, анау FNAF-тар. Негізі, наоборот, олар сенен қорқыту керек. Бірақ олар роботтар сенен қорқып жатыр, короче. Қорқытырдылар. Ой, ё-моё, ол қайтып келді. Мен екінші рет оны көтермеймін. Мен ол жаққа бармаймын. Бұрында не болғанын білесіңдер ма? Сенің атың кім? Енді екінші рет келетін бол, екінші көзің жиылам. Ойбай, анау осындай сияқты болу керек қой, маған осы FNAF секілді бірінші апарыңдаршы анау. Сосын бүкілін сырлататын сияқты мына шек ананың бүкілін. Достар, ойға біреуміз баруымыз керек. Бұл біздің жұмысымыз. О, давайте тиын лақтырайық. Лақтырыңдар. Кім барады? 2 қосу 2 дей ма, не дейді? Қазір вот сыртқа шығамын да, қазір осы жаққа біреуін әкелемін мен. Қашып кетті бүгін. Жоқ, қашып. 1, 2, 3. Қорыққаннан бұтыңа сүйіп қойма. Бірақ бізде бұт жоқ қой. Логично, өйткені сендер роботсыңдар, сендерде бұт жоқ. Ойбай. Мә, қалай болды сонда бас 160 градусқа фүк деп ұрып кетті ма? Мә, мә, төртеуі жаным ашып кетті. Қырғызстан аяқты роботтар қатты боқтайды екен. Фокси боқтайды. Короче, мына жақта боқтайды екен көбінесе Фокси. I am Batman дейді. Бүйтейікші. Фредди, осы ишаққа неғып өзің бармайсың? Сен біздің арамызда ең дәу сен ғой. Мен барайын дегем. Қазір қай жақта екенін біліп алайын. Так. Негізі наоборот болып кеткен жоқ па? Короче, мына төртеуі охранник, короче, офиста отыр. Ал оларды, короче, табу ана құлақта ма сонда қалай? Ойбай. Азаңда барар мүмкін. Азанды кешігесің уже. Блин, неге бұяқ өте қараңғы? Екінші рет осы ойындасам тегі. Айбай, саусағым ай, айбай, менің Баспайды. саусағым, менің, айбай, саусағым ай. Ой, ой. Егер де сендерді ұстайтын болсам, екінші қолдарыңды жұлам. Егер қашан десең, бірінші қолдарыңды жұлатын боламын. Не, таяқ жейсіңдер. Бұларға пофиг. Неге мына тыныш болып қалды? Соны айтамын. Бұл жақсы емес. Ойбай, құрсын. Анау негізі манга вообще FNAF 2-де шығу керек қой. FNAF 1-ден істеп жүрсің сен. Шықтым тағы. Сойда бақтан шықтың. Ей, қазір есікті ашсаңдар, мен сендерге өте керемет подарок беремін. Подарок? Қандай подарка? Ашыңдар, көрсетемін сендерге. О, достар, қандар крипер жүр ана жақта. Ойбай, достар, жаман. Короче, да. Ай, ана, короче, жаман істейді екен бұлар. Вот солай ма? Иә, солай. Ойбай, құрсын. Так. Е, мына төртеуін қараңдар. Ойбай, мына төртеуі. Өлтірдіңдер дай, мыш ұрдай. Өлтіріп тастаңдар. Айбай, арқам ай. Ол өлді ма? Өлтірсе күшті болушы еді. Біз оны өлтірдік, ура! Молодец. Ойбай. Енеңді ай!